Армысыздар, эфирде Әлем тынысы, студияда Алия Текенова. Алда көретіндеріңіз. АКШ орталық Азия елдеріне мол қаржы құят, алыс перстарт тұру қалай жүзеге асады. Алдағы 20-30 жыл ішінде түрік елдерінде үлкен экономикалық серпіліс болады. Осындай болжам жасаған Асқар Ақаев арнамызға эксклюзивті сұхбатпен. Қарабақтағы атыс тоқтады. Бұл дауыл алдындағы тыныштық болуы мүмкін бе? Осы және өзге де маңызды мәселелер туралы айтуға дайынбыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бұл аптаның басты тақырыбы Америка Құрама Штаттарында өткен Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының 78-ші сессиясы. Апта бойы әлем назарын аудартқан айтулы шараға 193 мемлекеттің жоғары лауазымды тұлғалары жиналды. Мемлекет басшылары, монархтар мен премьер-министрлер бас қосқан жиынға ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев та қатысып, сессияның жалпы дебатында сөз сөйледі. Орталық Азия және АҚШ саммитіне де қатысты. Қасым-Жомарт Тоқаев біздің мемлекетпен әлемдік қауымдастықтардың мүддесі үшін маңызды мәлімдемелер жасады. Мұхит асып сапарлаған мемлекет басшысының көтерген мәселелерін көпшілік қалай қабылдады? Президенттің АҚШ-қа сапарын бақылап отырған сарапшылар не айтып жатыр? Осы сұрақтарға жауапты әріптесімізді деп көрді. Сәлеметсіз бе, Әділжан? Сәлеметсіз бе, Әлия. Жылдағыдай Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясы өтті. Биылғы басқосу біздің елімізде енді қызу талқыланып жатыр. Оған президентіміздің биік мінберден жасаған батыл мәлімдемелер сеп болса керек. Енді наған жауап берейікші. Көптің көкейіндегі сауал десек те болар. Біз көп векторлы саясатты ұстанған еліміз, жан жақты байланысты бекемдеуіміз керек. Ол түсінікті. Қарапайым сөзбен айтқанда бізге бұл жиыннан қандай пайда бар? Өзіңіз айтып өткенде, мұндай платформалар ең әуелі көп векторлы саясат ұстанған еліміздің алшақымен араны жақсартып, дипломатиялық байланысын бекітуге ықпал зор. Мәселен, C5+1 саммит арқылы АҚШ-пен саяси қарым-қатынас реттеуге мол мүмкіндік туды деуге болады. Саммит туралы президент сапарының алдында Wall Street Journal ауқымды мақалада жариялады. Басылым Вашингтон Орталық Азия аймағының көшбасшысы Қазақстанмен тығыз ынтымақтастық орнатуға ниетті деген болжам жасапты. Жалпы саяси сапарға қатысты түрлі болжамдар айтылды, әлі де айтылып жатыр. Тақырыпты талдау үшін сарапшыларды сөзге тартып, саралы ой мен байыпты байламдарын тыңдап көрген болатынмын. Қойған сауалдарыңызға алдағы бірнеше минутта толық жауап аласыз деген ойдамын. Жақсы, сөз кезегі өзіңізде, тыңдауға дайынбыз. АҚШ-қа сапарлап барған президент санаулы күннің ішінде бір емес бірнеше маңызды шараға қатысқан айттық жоғарыда. Батысқа барысымен Тоқаев бірқатар халықаралық ұйымның және трансұлттық компанияның жетекшілерімен кездесті. Мемлекет басшысы алдымен Вафтек компаниясының президенті әрі бас атқарушы директорын қабылдады. Қасым-Жомарт Тоқаев пен Рафаэль Сантана ынтымақтастық жайын сөз етіп, Қазақстанның теміржол саласын жаңғырту жайын талқылады. Компания елімізде сутегі технологиясын қолданатын локомотивтер мен олардың қосалқы бөлшектерінің өндірісін іске қосуды көздеп отыр. Бұл бағытта 1 миллиард долларға жуық инвестиция құю жоспарлары бар. Қысқаша айтқанда, еліміздің теміржол саласын дамытуға АҚШ компаниялары араласады енді. Бұл орта дәлізді дамытуға үлкен септігін тигізетіні анық. Бізде мысалы инвестициялық жобалар бұның алдында да болды, мысалы жоспарлар, жобалар болды, бірақ солардың аяғына дейін логикалық аяқталуына дейінгі мәселелер осы тікелей біздің басқармалық бір тетіктерге келіп тіреді. Сондықтан да әрине бұл мүмкіндіктерді біз жіберіп алмау керекпіз. Осы технологияларды ұтымды тиімді пайдалансақ әрине біздің ұтатын жеріміз өте көп. Қазақстан теміржолы Вафтек локомотивтерін Ситибанктың қаржыландыруымен сатып алады. Бұл келісімге президент пен Ситигрупп компаниясының бас атқарушы директоры Джейн Фрейзердің кездесуі аясында қол қойылды. Холдинг Қазақстанның көлік-логистикалық әлеуетін арттыру бағытында бірқатар жобаны қаржыландыруға да құлықты. Бастамалары мемлекет басшысының қолдауына ие болды. Басқосуда АҚШ қаржы холдингінің еліміздегі қызмет аясын кеңейту мәселесі де қаузалды. Алматыны Мастеркардтың ТМД мен Орталық Азиядағы өңірлік хабына айналдыру да айтылды. Рио Тинто компаниясы болса, бізде геологиялық барлау жүргізуге мүдделі. Амазон IT әлеуетімізді арттыруға ықпалдаспақ. Сан салалы келіссөздердің бірі General Electric Healthcare компаниясының басшылығымен өтті.
Президент түрлі мемлекет башыларымен де кездесулер өткізді. Басымдық Еуропалық одақ елдеріне берілді. Ондағы мақсат алыс-беріспен барыс келісті ретте өзара ынтымақтастықты мығымдау еді. Ал енді сауда-экономикалық әріптестікке кеңінен тоқталсақ, біздің жаңа нарықтарды бағындыруға ұмтылатынымыз түсінікті. Одан ұтпасақ ұтылмаймыз. Бірақ бізге үнемі қолбайлау болатын фактордың бірі логистика мәселесі. Қиыншылықтардың барлығы дипломатиялық жолмен шешілуі керек, және бұған біздің елдің басшылығы барлық күш-жігерін жұмсап жатыр. Біз білетіндей Орталық Азия мемлекеттері, соның ішінде Қазақстан әлемдік теңізге тікелей шығу жолы жоқ. Сондықтан да әрине біздің алыс жақын көршілерімізбен әсіресе әлемдік теңізге тікелей шыға алатын соларда порттар бар. Тиісінше жаңағы инфрақұрылымдық мүмкіндіктері бар елдерменен жақсы қарым-қатынаста болу өте маңызды. Сапар барысында мемлекет басшысы Біріккен Ұлттар Ұйымының орнықты даму туралы саммитіне қатысып, бірінші сессиясына төрағалық етті. Геосаяси қақтығыстарға байланысты шиеленісе түскен қазіргі жаһандық сын-қатерлер біздің ұжымдық күш-жігерімізге нұқсан келтіріп отыр. Бұл кедергілерді еңсеруге жекелеген мемлекеттің шамасы жетпейді. Әлемдік қоғамдастықтың бірлігінің арқасында ғана елеулі жетістіктерге қол жеткізе аламыз, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Өзара ынтымақтастықты нығайту үшін аймақтық деңгейде біртұтас Біріккен Ұлттар Ұйымы қағидатын күшейту қажет. Сондықтан біз Қазақстанда Орталық Азия мен Ауғанстан үшін орнықты даму мақсаттары жөніндегі аймақтық хаб құруды ұсынамыз. Ол Біріккен Ұлттар Ұйымының аймақтағы жобалық қызметін тиімді үйлестіруді қамтамасыз етеді. Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерришпен кездескен президент Қазақстанның ұйыммен жан-жақты ынтымақтастығының басым бағыттарын, сондай-ақ қазіргі заманның өзекті сын-қатерлерін талқылады. Қасым-Жомарт Тоқаев Антонио Гутерриштің бас хатшы ретіндегі қызметіне жоғары баға беріп, оның бейбітшілікті, тұрақтылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз етуге бағытталған іс-әрекеттерін одан әрі қолдауға дайын екенін білдірді. Қазақстан мен Біріккен Ұлттар Ұйымы бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайту, орнықты даму мақсаттарына қол жеткізу және адам құқығының сақталуын қамтамасыз ету мәселелері бойынша ынтымақтастықты жалғастыра береді. Қазақстан біз үшін мультилатерализмнің тірегі жаһандық деңгейдегі бейбітшілік қорғаны ретінде басымдыққа ие серіктес ел. Көпшілік күткен негізгі шара Орталық Азия және Америка саммиті. Мұндай форматтағы жиын 8 жыл бұрын басталған. Алайда президенттік деңгейде алғаш рет өтті. Басқосуда қандайды бір мемлекеттің мәселесі талқыланбайды. Тек өңірдегі қауіпсіздік, сауда, реформа, климаттық өзгеріс проблемасы сөз болады. Ресми деректерге сүйенсек, жиында экономика, энергетика және қауіпсіздік салаларында Орталық Азияның егемендігін, орнықты дамуын және өркендеуін одан әрі нығайту үшін бірлескен жұмыс істеу мәселесі және тағы бірқатар өзекті тақырыптар талқыланған. Ақ үй саммитте қандай мәселе қозғалатыны жөнінде аз кем ақпарат бергенімен саяси диалогтың дәмді тұстарын тарқатып айтпады. ақштың Орталық Азияға арналған 2019-2025 жылдарды қамтитын бағдарламалық құжаты бар. Ол стратегияға жақын арада түбегейлі өзгеріс енгізіледі деп мен өз басым ойламаймын. Және таңғаларлық бір жаңалық күтудің де қажеті жоқ сияқты. Бұл кездесудің детальдарын, егжей-тегжейін біздің тіпті сыртқы істер министрлігі бұқаралық ақпарат құралдарына көп мәлімет берген жоқ. Кімнің жағындасыңдар деген әрине ультимативті бір талап қоймаған шығар, қоймайды да негізі, бірақ жаңағы дипломатиялық түрде осы мәселенің барлығына көңіл аударып. Бірқатар сарапшылардың сөзінше ақш саммит арқылы Орталық Азиядағы ықпалын арттыруға ниетті. Бұл Қытай мен Ресейдің арынын тежеу, оларға қарсы тұру амалы. Өзінің үстемдігін жүргізудің екінші тәсілі ретінде ақ үй билігі Біріккен Ұлттар Ұйымын реформалауды ұсынып отыр. Бастамасы қауіпсіздік кеңесіндегі тұрақты мүшелердің қатарын көбейтуге саяды. Кеңеске кіруге Үндістан, Бразилия, Германия мен Жапония бір табан жақын. Біріккен Ұлттар Ұйымына реформа қажет екенін 78-ші сессияда Қазақстан президенті де айтты. Қауіпсіздік кеңесі тығырықтан шыға алмайтын сияқты, сондықтан бейбітшілік пен қауіпсіздікті сақтауда маңызды рөл атқаралу үшін оның құрамында басқа елдер, соның ішінде Қазақстанда болуы керек. Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымының қазіргі төрағасы ретінде әділетті әлем мен келісімді жақтайтын дүниежүзілік бірлік туралы бастама көтерді. Біз сіздерді осы игі іске қосылуға шақырамыз. Бұл жаңа қауіпсіздік парадигмасын әділ экономикалық ортаны және таза планетаны қамтитын бастама. Бірақ біздің жоғарыда аталған елдермен салыстырғандағы перспективамыз қандай? Сарапшыларды тыңдайық. Бұл түбегейлі халықаралық құқық дәрежесінде де
үлкен талқылауды талап ететін мәселе. Оның ішінде Қазақстан емес, бізден де әлеуеті жоғары, дипломатиялық, соның ішінде экономикалық, саяси әлеуеті де жоғары мемлекеттерде дәмелі болып отыр. Айта кететін болса, әрине бұл көбісі даже белгілі шығар, мысалы Бразилия, мысалы Индия, Германия, Жапония деген сияқты мемлекеттер, олар мысалы Біріккен Ұлттар ұйымының үлкен бір қаржылануына үлкен үлес қосады бір жағынан. Сондықтан да әрине олардың алдын орап кету бізге біздің қолымыздан келе ме келмей ме, оны әрине бұл екіталай мәселе. Бірақ дегенмен де Қазақстанның тіпті сол мынау тәуелсіздік алғаннан бергі ядролық қарусыздану мәселесіне қосқан үлесі үшін де тіпті соны сол бір орынды беруге лайық деп ойлаймын мен негізі. Көрші мемлекеттерге жіберілген месседж, неге десеңіз, біз көпшілікпен біргеміз деген сөз, яғни біз бұл қазір болып жатқан соғысты қолдамаймыз және де ол соғыс тоқтатылуы керек дегенді білдіреді. Ол қалай тоқтатылады? Егер қауіпсіздік кеңесі реформаланатын болатын болса, онда тұрақты мемлекеттердің саны көбейеді және де онда вето, дауыс беру құқығы азаяды. Сондықтан болашақта мұндай соғысқа жол бермеуге алып келетін жаңа жүйе ұсынылады деген сөз. Сол себептен осы тұрғыдан алғанда Астананың өзінің тәуелсіз ойыншы екендігінің белгісі месседжі болып табылады. Тек қана Кремльге емес, барлық халықаралық аренаға. Бас ассамблея сессиясында түрлі мәселе көтерілді. Voluntarily renounced the fourth largest inherited. Бірақ қару-жараққа тыйым салумен немесе декларацияға қол қоюмен ғана бейбітшілік орнамайды. Бейбітшілік мәдениетін қалыптастыруда дінаралық және конфессияаралық диалог маңызды рөл атқарады. Жуырда қасиетті кітаптарға құрметсіздік таныту актілері болды. Біз осы жағдайда алаңдаушылық білдіреміз. Исламға және басқа да діндерге қатысты жасалған мұндай тағылық әрекеттерден еркіндіктің, сөз бостандығының және демократияның нышаны білінбейді. Құран секілді қасиетті кітаптардың бәрі вандализмнен құқықтық тұрғыда қорғалуға тиіс. Қасым Жомарт Тоқаев 20 минутқа жоқ жасаған баяндамасында Қазақстан Украина дағдарысын қолдайтын мемлекеттерді жоғары бағалайтынын жеткізді. Халықаралық мінберде сөз алған президент әлемде болып жатқан қақтығыстардың кесірін тізбеледі. Бүгінде 108 миллион адам босқынға айналды. 1 миллиард азамат кедей, 2 миллиарды дәрі-дәрмекке мұқтаж. Сауда жүйесі бұзылып, тасымал тізбегі әлсіреді. Инфляция күшейді. Азаматтардың қайғысы көбейді. Өскелең ұрпақ әлемнің жақсы болатынына сенбейді, деді Тоқаев. Президент әлемдегі дағдарыс экономиканы күйретіп, адамдардың қайғысын қалыңдатып жібергенін айтты. Осында жиналған көшбасшылар адамзаттың тағдырымен болашағына жауапты. Дегенмен біз Біріккен Ұлттар ұйымының 80 жылдығына таясақты, ұйымның алғаш құрылған кезіндегі жағдайға қайта оралуға сәл қалдық. Шын мәнінде саяси мәселелерді күшпен шешу тұйыққа тірейді. Диалог жаңа принциптер мен нормалар бойынша келісімге қол жеткізуге мүмкіндік беріп, қолайлы орта қалыптастырудың жалғыз жолы. Осы орайда Қазақстан Украина дағдарысын саяси реттеуді қолдайтын түрлі мемлекеттер мен елдер топтар ұсынған барлық бастамалар мен жоспарларды жоғары бағалайды. Ал Украина президенті болса, Қазақстанға да қауіп төніп тұр деп мәлімдеме жасады мінберден. Ол Ресей әр 10 жылдық сайын соғыс бастайтынын айтып, Молдова, Грузия, Сирияны мысалға келтірді. Ресей Беларусьті жұтты, енді Қазақстан мен Балтық жағалау елдеріне қауіп төніп тұр деді Зеленский. Айта кетейік, Украина президенті мұндай мәлімдемені бұған дейін де айтқан болатын, сондықтан даурықпай, сабыр сақтап, өз саясатымызды сауатты жүргізу керек, дейді саясаттанушы Айдос Сарым. Осы қауіпті мүмкіндікке айналдыру, олармен тіл табыса білу. Мысалы үшін, егер сіз жардың басында тұрсаңыз, абайлап жүресіз ғой, сол сияқты да біз енді белгілі бір өзімізге қажетті қауіп-қатердің алдын алатын шараларды мемлекет жасап жатыр. Оны айғайламай, даурықпай жасай беру керек. Ал негізінен жағда қайталап айтамын, жоқ жерден жау тілемеу керек біріншіден, екіншіден жаман ойындарға араласпау керек, өзіміздің мүддемізді жақсы түсіне білу керек. Екіншіден жаңа тағы да қайталап айтамын, біз бүгін жауапкершілік кезеңіне, заманына келдік. Бүгінгі елдің тыныштығы ол тек қана мемлекеттің, президенттің, армияның немесе сыртқы істер министрлігінің жауапкершілігі емес, қоғамдағы көзі ашық азаматтардың барлығының ортақ жауапкершілігінің мәселесі деп айтар едім. Президенттің ақшықа жасаған сапарының басты түйіні осы. Көптің көкейіндегі сауалдарға жауап іздеп, шама шарқымыз жеткенше жан жақты ақпар мен салмақты сараптама беруге тырыстық. Бүгінге айтарым осымен тәмам. Әлия, сөз өзіңізде. Көп рахмет, Әділжан. Қатарымызға түркі әлемі айдарының жүргізушісі Мейрамгүл Салқынбаева қосылды. Сәлеметсіз бе? Сәлем әріптестер.
Мирамгүл, мына осы апта бойы Армения мен Азербайджан арасындағы шекаралық қақтығысқа күллі әлемнің назары ауды. Жалпы қазір жағдай қалай, тыныштық па әйтеуір? Әлия, күлі әлемнің назары таулы Қарабақта, үш жыл бойы Армения мен бейбіт келісім жасағысы келген Әзербайжан бір күннің ішінде антитеррористік операция жүргізіп, дегеніне жетті. Ақыры армениялық құрылымдар қаруларын тапсырып, аумақтан шығарыла бастады. Бауырлас елді жан-жақтан қолдап жатыр. Біздің ел аумақтық тұтастық үшін деп Әзербайжанды қолдады. Сонымен Қарабақтағы бүгінгі жағдай қандай? Мәселені бейбіт жолмен шешуге тырысқан Әзербайжан неге қару қолданды? Бұл туралы сарапшылардан сұрап білдік, алдағы 10 минутта айтып берем. Жақсы, назарымыз өзіңізде, Мирамгүл, сіздің Қырғызстанның бұрынғы президент Асқар Ақаевтан да сұхбат алғаныңызды білеміз, сондықтан сіздің дайындаған айдарды көруге асықпыз. Рахмет. Он тоғызыншы қыркүйек таңғы сағат 8:40 Азербайжанның бас прокуратурасы, ішкі істер министрлігі және мемлекеттік қауіпсіздік қызметі Қарабақтағы Ходжавент ауданының Тагаверди ауылында мина жарылып, 4 адам қайтыс болғанын хабарлайды. Ел билігі болған оқиғаны террористік акт деп атады. Ереван түсініктеме бермеді. Сағат күндізгі 11:38 бауырлас елдің екі бірдей сарбазы армян әскерлері бастаған атыс кезінде жарақат алды. Армения бұл жолды үн қатпады. Сағат 12:30 Әзербайжан қорғаныс министрлігі Қарабақта терроризмге қарсы жергілікті іс-шаралардың басталғанын мәлімдейді. Ресей бітімгершілік тобы хабардар етілді. 11:53 Әзербайжан әскері армян қарулы күштеріне тап беріп, алғашқы соққы жасады. Осыдан кейін ғана Армения ресми мәлімдеме жасады. Армян армиясының 19-шы қыркүйекте Әзербайжан әскери позицияларын атқан туралы ақпарат шындыққа жанаспайды. Республика шекарасында салыстырмалы түрде алғанда жағдай тұрақты. Әзербайжан қорғаныс министрлігінің 19-шы қыркүйекте сағат 02:40 Армения шекарасының шығыс бөлігінде орналасқан Әзербайжан позицияларына оқ жаудырды деп таратқан хабары шындыққа жанаспайды. Бірақ Әзербайжанды бұл мәлімдемелер тоқтатқан жоқ, атыс жалғаса берді. Ертеңінде ғана қос тарап келісіп, 20-шы қыркүйек күні сағат 13:00-де атысты тоқтатты. Соңғы ақпаратқа сай, Әзербайжанның терроризмге қарсы шараларды өткізу барысында Қарабақта кемінде 200 адам қаза тауып, тағы 400-ден астамы жараланды. Қауіпті аймақтан 2000-нан астам адам эвакуацияланған, олардың тең жартысы бала. Әлемдік бұқаралық ақпарат құралдары Қарабақтағы жағдайды жарыса жазуда. Мысалы, The New York Times басылымы армян сепаратистерінің капитуляциясы Ресейдің Кавказға ықпалының төмендеуін көрсетеді деп жазыпты. Тіпті Қарабақтың толықтай Әзербайжан қарамағына өтуі Владимир Путиннің жеңісі деп бағалады. The Washington Post Армения мен де Әзербайжан мен де байланыста болған Ресей бітімгершілік рөлін ұстанғаннан түк шықпады. Есесіне гуманитарлық дағдарыс алып келді деп жазған The Wall Street Journal Әзербайжан Ресейдің әскери ресурстарын Украинадағы соғысқа жұмсағанын сәтті пайдаланды деп мақала жазды. Әзербайжанның осы антитеррорлық операциясын бастауына екі жағдай түрткі болды. Ол Қарабақ сепаратистерінің 9-шы қыркүйектегі заңсыз сайлау өткізуі және басында айтып кеткендей Ходжавент аймағында болған жарылыстан бейбіт тұрғындардың қаза табуы. Біз тілдескен әзербайжандық журналист Наир Алиев дәл осылай айтты. Әзербайжан длительное время пытался договориться миром. Бұқаралық ақпарат құралдары бәрінде түсініп тұр. Нені түсірге болатынын, болмайтынын. Журналистер әскери іс-қимылдың не екенін жақсы біліп түсініп тұр. Техниканың қозғалысын әскерилерді түсірген жоқпыз. Ақпараттық тазалық деп атаймыз өз арамызда. Ешқандай шектеу қойылып жатқан жоқ. Әзербайжан ресей бітімгерлерімен байланыста. Оларға кейбірі көмектесіп жатыр. Ол қалыпты жағдай. Әзербайжан Армениямен көпке дейін келісуге тырысты. Бірақ қарсы тарап өзінің заңсыз әрекеттерін іске асыруды жалғастыра берді. Кеше машинадан 9 адам қайтыс болды. Оның 7-і полиция қызметкері. Жарылғыш заттар Әзербайжанда жаңадан салынған жолға қойылған. Әрине, осыдан кейін біздің әскерилер мәселені басқа жолмен шешуге кірісті.
Қарабақта жылдар бойы тұрған жергілікті армяндардың символы танк ескерткіші жермен жексен болды. Осылайша Әзербайжан талай уақыттан бері даулы аймақ болған жерді толық емденгенін көрсетті. Екі оттың ортасында қалдық деп зар илеген қарабақты армяндар ес жи алмай отыр. Олар терроризмге қарсы шаралар басталғанда бар жиған тергендерін тастап қашуға мәжбір болғандарын айтады. Олар қарулы шабуыл жасады. Ауылда бірде-бір бүтін жер жоқ. Снаряд орталыққа құлаған кезде шығыңдар деді. Бізді көлікке отырғызып осында келді. Үйімізді тастап әрең қашып келдік. Тамақты өзімізбен бірге алып кетуге де мұрша болмады. Біздің азаматтардың бәрін бытырлатып атып тастады. Олым 2020 жылы 24 жасында қайтыс болды. Баламды суретке түсіріп, кетіп қалдым, басқа ештеңе жоқ. Бүгін бізді қаңғыбас етті. Не айтуға болады? Әділетсіз, қараусыз қалған әлемде өмір сүріп жатырмыз. Менің айтарым жоқ. Балаларымыздың қыршыннан қиылғаны жаныма батады. Олымның қабірін сағындым. Ал Бакудегі билік болса, таулы Қарабақ тұрғындарына үнемі көмектесіп, қарайласып жүрміз дейді. Не керек, Әзербайжан ескі дүрдараздықты ұмытуға барды, бар сұрағаны тек бір мемлекетте тату тәтті, ыңшыңсыз, қантөгісіз өмір сүру. Бірақ Армения тарапы бұл жақсылықты түсінбеді, ойына келгенін істеді, сонымен болары болды, бояуы сыңды. Ендігі мәселе Қарабақтағы армяндардың тағдыры. Жалпы Әзербайжан Ресей бітімгерлерінің ықпал етуі тетігін бұзды ма? Осы жайлы біз сарапшыдан сұрап білген едік, сұхбатқа назар аударайық. Шыдамның да шегі бар. Әзербайжан осы қадамға баруға мәжбір болды. Өткен армян тарапы келісімнің талаптарын орындағысы келмеді. Қазіргі кезде қалған сұрақтарды шешу үшін армян халқын Әзербайжанға өткізуге, яғни реинтеграцияны қамтамасыз ету үшін Армения мен Бакудың ресми өкілдерімен келіссөздер жүргізіп жатыр. Бұл өте күрделі процесс, бірақ әйтеуір бұл жұмыстардың басталғаны қуантады. Бір айта кететінім, бұл процеске үшінші тұлғалар немесе мемлекеттер араласпау керек. Жұмыстар үздіксіз жүргізілуі тиіс, және әрине бұл үрдіске сепаратистік ұйымдардың басшылары қысым жасамауы керек. Одан бөлек ешкімді Әзербайжан жерінде тұруға мәжбүрлемеуі тиіс. Әр адамның пікірі ескерілуі қажет. Яғни ол Әзербайжан жерінде тұрып, конституцияны сақтап, заңға бағынып тұра ма, ол шешімді өзі қабылдауы керек. Реинтеграция осы талаптарды сақтай отырып өткізілсе ғана тиісті нәтижеге қол жеткізе аламыз деп ойлаймын. Қарабақ армяндарының құқықтары мен қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз деді Әзербайжан билігі. Ал қазірден бастап атыс болған аймаққа гуманитарлық көмек жеткізіліп жатыр. Сұйық майдан бастап жанар жағармайға дейін. Әсіресе әлеуметтік маңызы бар нысандарға қажетті заттар жөнелтілмек. Ал жеңіліп қаруларын тастағандарға қатысты күш көрсетілмей босатылады. Тіпті олардың Қарабақта қалатынын немесе Арменияға кететініне ешкім кедергі жасамайды. Бұл олардың түпкілікті шешімі дейді Ильхам Алиевтің кеңесшісі. Реинтеграция біздің күн тәртібіміздегі басты мәселе. Кеше біздің президент өзінің көпшілік алдында сөйлеген сөзінде Қарабақ армяндарының саяси, муниципалды құқықтары, экономикалық, әлеуметтік және гуманитарлық құқықтары, діни құқықтары ескерілетін болады. Кейбір армян азаматтарында қауіпсіздік жайлы күдік бар. Әрине оларды түсінуге болады, өйткені барлығының қалпына келуі, реттелуіне уақыт керек. Болыспаған бауыр болмас демекші, Әзербайжанды түркі елдерінің барлығы қолдады. Алғашқылардың бірі Қазақстан. Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясында аумақтық тұтастыққа баса мән беру керектігін айтты. Мемлекет басшысы қақтығыстардан аулақ болып, қауіпсіздік кеңесінің қарарларын басшылыққа алуымыз керек деді. Осыдан кейін бауырлас елге Түркия президенті Реджеп Тайип Ердоған да қолдау білдірді. Ол Қарабақтың Әзербайжанға тиесілі екенін айтты. Әрмениләр дайыл, әркесін Әзербайжан топрақтарында барыс ішінде ян-яна яшамасы. Қарабақ Әзербайжан жері. Біз Әзербайжан қабылдаған шешімдерді қолдаймыз және бір ұлт екі мемлекет оранымен бірге жүріп, олардың аумақтық тұтастығын қорғаймыз. Түркия басынан бастап Әзербайжан мен Армения арасындағы Қарабақ бойынша келіссөздер процесін қолдады. Бірақ Ереван бұл мүмкіндікті пайдаланбады. Екі ел арасындағы жан-жақты бейбіт келісімге қол қойылады, барлық уәделер орындалады және байланыс дәліздері ашылады деп үміттенеміз. Сонымен Қарабақтағы соғыс тоқтады, армян сепаратистері жеңілгенін мойындап, қару-жарақ техникаларын Әзербайжанға тапсыратын болды.
Кыргызстанда он кымбаттады. Бірінші сұрыпты өнімнің 1 килограммы 30 сом, яғни 161 тенге, қабы 1500 сомнан тенгеге шаққанда 8000-ға сатылып жатыр. Халық қалаулары ауыл шаруашылығы министрлігіндегілерді жерден алып жерге салды. Бір пачка сникерс алып барып. Мен сникер шоколад қорабын сатып алуды және азық-түлік бағасын реттейтін барлық бөлімдерге сникерсіне не тармази деген сөздермен беруді ұсынам. Ешкім ештеңе істегісі келмейді. Ауыл шаруашылығы министрлігі бірден айтты. Матрездер оларда азық-түлік бар екенін айтты. Алайда сіз мәселені шешіп, тежемеуіңіз керек. Ұн бағасы үшін нан бағасы да өседі. Осыған дейін Қырғызстанға ұн шығаруға шектеулер енгізу ұсынылды. Әлеуметтік желілер мен интернет кеңістікте Қырғызстанға келіп түсетін қазақстандығын кейін Өзбекстанға қайта сатылатыны туралы ақпарат таралған. Бірақ қырғыз елі бұл келеңсіздіктің орнын толтыруға тырысуда. Қазір мемлекет экономикалық жағдайын одан әрі жақсарту үшін барын салып жатыр. Я Мирамгүл, менің естуімше осындай мәселелерге қарамастан Орталық Азия мемлекеттерінде алдағы 20-30 жыл ішінде үлкен экономикалық серпіліс болады дейді. Қалай ойлайсыз, жалпы дәл қазіргі мына осындай жағдайда ол мүмкін бе? Әлия, әбден мүмкін. Бұл жайлы маған Қырғызстанның экс-президенті Асқар Ақаев айтты. Эксклюзивті сұхбатта ол түркі мемлекеттерінің экономикасына қатысты болжам жағымды деді. Жақсы, онда тыңдайық. Әлемі мына азыр ошол эволюцияның закондарындағы жаңағы Кондратьевтің циклдерінде өзінің бірнеше жүз жыл, мың жылдық циклдері бар. Ошол мысалдардың негізінде мына азыр шығыш цивилизациялары көтеріліп атады. Қытай, Индия, мына Евразия цивилизациялары, же түрк цивилизациясы деп қойсақ болады, түрк елдерінің цивилизациясы. Мына ошо бары көтеріліп, біздің дәуір қошынабыз Иран, Персия, мына 70 жылдан бері санкцияның алдында, бірақ ошоға мойын бермей өсіп өнігіп келе жатады. Бұл Персия цивилизациясы дағы сөзсіз көтеріледі. Мына ошондуктан мына чыгыш цивилизацияларынын көтөрүлүшүнүн аркасында биздин түрк цивилизациясы Орто Азиялык мамлекеттер дагы сөзсүз көтөрүлөт. Мына ошол мүмкүнчүлүктү жакшылап туура пайдаланышыбыз керек. Орталық Азия мемлекеттері экономикасының өсімі күрт көтерілгенін бізде қалаймыз әрине. Бұл ұзақ уақыт пен қажырлы еңбекті қажет ететіні белгілі. Әрине, көп рахмет, Мирамгүл. Қазір аймақтағы халықтың саны 80 миллионын асады. Жалпы ішкі өнім көрсеткіші 397 миллиард доллар. Әлемдік жалпы ішкі өнімдегі үлесі мардымсыз, әрине 0,7% болғанымен, жаңа мүмкіндіктер Орталық Азияның дамуына оң ықпал етеді деп сенейік. Хабарымызды жалғастырамыз. Иран ядролық қаруға ие болса, Сауд Арабиясы да қарап қалмайды. Күш тепе-теңдігін сақтау үшін ядролық қаруға ие болады. Америкалық телеарнаға сұхбат берген корольдіктің тақ мұрагері Мұхаммед бен Салман әл Сауд осылай деді. Оның пікірінше, егер қандай да бір мемлекет ядролық қаруды қолдану туралы шешім қабылдаса, бұл оның бүкіл әлеммен соғысатынын білдіреді. Әлемге екінші Хиросима керек емес, егер 100 мың адамның өлімі болса, бұл соғыс емей немене. Біз кез келген ел ядролық қаруға ие болама деп алаңдаймыз. Бұл жаман, бұл қорқынышты қадам. Олар ядролық қаруды алған күннің өзінде пайдалана алмайды. Естеріңізге сала кетейік, Сауд Арабиясы мен Иран 7 жылдық үзілістен кейін ресми түрде дипломатиялық қарым-қатынасты қалпына келтірді. Естеріңізге сала кетейін, Сауд Арабиясы мен Иран 7 жылдық үзілістен кейін ресми түрде дипломатиялық қарым-қатынасты қалпына келтірді. Бұған дейін Ислам революциясы сақшылар корпусы аэроғарыш күштерінің қолбасшысы Әмір Әли Хаджизаде Иран Ауғанстанда Біріккен Араб Әмірлігі мен Катардағы ақш әскери базаларына соққы бере алатын зымырандары бар екенін айтқан болатын. Таяу шығыстағы ықпалды мемлекеттердің бірі Сауд Арабиясы мен Қазақстан екі жақты және көп жақты форматта әріптестік байланысты белсенді түрде жүзеге асырып келеді. Президентіміз Сауд Арабиясына барған сапарында Қазақстан экспорт көлемін 400 миллион долларға ұлғайтуға дайын дегені есте.
Біз осы сауда қатынастары қалай жүзеге асып жатыр, мүмкіндіктер қандай екенін білмек болып, Сауд Арабиясының Қазақстандағы елшісі Файсал Әл-Кахтанимен сұхбаттасқан болатынбыз. Қазақстан дәулі. Екі елдің сауда айналымының көлемі 400 миллион долларға артуына келетін болсақ, бұл екі елдің экономикасының даму деңгейі үшін өте аз болып саналады. Сауд Арабиясының Vision 2030 және Қазақстанның Қазақстан 2050 стратегиясы аясындағы жобалар және Қазақстан Республикасы президенті жүргізіп жатырған реформалар, оның ішінде экономикалық реформалар екі елдің сауда қарым-қатынасына әсер етуі керек. Сондықтан бұл көрсеткіш екі елдің экономикалық әлеуетіне сай келмейді деп ойлаймын. Сол үшін бұл көрсеткіш одан да көп болу керек деп санаймын. Құрметті көрермен, Сауд Арабиясының Қазақстандағы елшісі берген эксклюзивті сұхбатты дүйсенбі күні кешкі сағат 9-да біздің арнадан көре аласыздар. Хабарымыз жалғастырамыз, енді Қытай жаңалықтары топтамасына кезек берсек. Сиянь қаласында 100 шақты сарапшы мен ғалым қатысқан Қытай мен Орталық Азия елдеріндегі сараптама орталықтарының үшінші форумы басталды. Шара мәдени және ортақ қауымдастықты бірлесіп құру мақсатында пікір алмасуға арналған. Конференциядағы талқылау нәтижелері әлеуметтік жағдайды жақсарту бойынша шешімдер қабылдауға ықпал етуге бағытталған. Китай самый близкий сосед для Центральноазиатских республик. Қытай Орталық Азия республикаларына жақын көрші. Осын ескерсек, бұл формат өте өзекті және қажет. Неліктен? Өйткені басқа елдерден келетін қауіп көп. Оған қарсы тұру үшін біз бірге жұмыс істеп дос болуымыз керек. Я хочу отметить, что в отличие от многих интеграционных проектов... Көптеген интеграциялық жобалардан айырмашылығы бұл. Бір белдеу, бір жол сияқты жаһандық бастамалардың жүзеге асырылуы мүмкін. Оның мүмкіндіктері көбірек және осы 10 жыл ішінде өте жақсы нәтиже көрсетті. Қытай осы бастаманың авторы ретінде барлығын серіктес болуға шақырады. Қытай мен Орталық Азияның тағдыры ортақ. Соңғы жылдары Қытай мен Орталық Азияның талдау орталықтары арасындағы ынтымақтастық аясы кеңейді. Қытай бір жол бір белдеу жобасы аясында Шымкенттегі мұнай өңдеу зауытын қайта қалпына келтіруге көмектесті. Сонау 1970 жылдары жобаланған зауыт өндіріс технологиялары тозғандықтан жоғары сапалы мұнай өндіре алмады. Сондықтан 2014 жылы Петроқазақстан Oil Products акцияларының 50%-ына ие Қытай ұлттық мұнай корпорациясының қолдауымен кәсіпорынды жаңғырту жұмысы басталды. 2018 жылы қайта қалпына келтіру жұмыстары аяқталып, зауыт үздіксіз сапалы өнім шығарып келеді. Бүгінде Қазақстандағы мұнай өнімдерінің 40%-дан астамы осында өндіріледі. В среднем казахстанские заводы... Орта есеппен біздің зауыттар жылына 5,5 миллион тонна мұнай өңдесе, Шымкент мұнай өңдеу зауыты 6200 миллион тонна өнім өңдеді. Бұл біз мұнай өңдеу кезіндегі пайдаланған көкірт. Шейкі мұнайдың құрамындағы көкіртті қайта өңдеу құрылғысын жасадық. Ол жылына 15 мың тонна көкірт өндіріп, көкірт диоксиді шығындыларын айтарлықтай азайталады. Серіктестік қосымша жұмыс орындарын ашты. Қытай Қазақстан бірлескен кәсіпорнында 1800-ден астам жергілікті азамат жұмыс істейді. Биыл қытайлар ғылым саласына шетелдік инвестиция тарту үшін бірқатар бастама көтерді. Нәтижесінде Шанхайда жұмыс істейтін шетелдік компаниялар зерттеу орталықтарының саны артты. Мәселен, емдік препараттарды әзірлеу және өндіру бойынша технологиялар мен қызметтерді жер жаһанға жеткізетін америкалық компанияның инновациялық орталығы ашылды. Оған 13 миллион доллар инвестиция құйылған. Орталық Қытайға және аймақтағы басқа да елдерге медицина саласындағы озық технологияға ол жеткізуге мүмкіндік береді. Біздің зертханалар Қытайдағы цифрландыру, автоматтандыру және емдеудің жаңа әдістерін қолдану тенденцияларын зерттеп жатыр. Біз салаға таланттарды тартуға да жауаптымыз. Азиядағы ең ірі биофармацевтикалық оқу орталығы ретінде біз жыл сайын 2000 адамды оқыталамыз. Сондай ақ осы аптада Шанхайда Халма Групп компаниясының азық-түлік мұхиты өндірістік және зерттеу орталығы ашылды. Конгломерат қауіпсіздікті қамтамасыз етуге маманданған. Күн сайын әрбір адам үшін қауіпсіз, таза және салауатты өмірді сезіну аса маңызды. Бұл Қытайдың жасыл қауіпсіз және цифрлық жүйесі дамыған ел құру жоспарына сәйкес келеді. Бізде қазіргіні емес, ұзақ мерзімді жоспар құрып, ондаған жылдарды алдын ала ойлаймыз. Осылайша экономикалық қиындықтарға қарамастан ұзақ мерзімді өсу драйверіне сенім артамыз. Қазір Шанхайда шетелдіктердің қатысуымен 70 мыңға жуық компания жұмыс істейді және олардың 540-ы өздерінің ғылыми зерттеу және тәжірибелік конструкторлық орталықтарын іске қосты.
Шинжоу 16 экипажы орбитадан байланысқа шығып, студенттерге осымен 4-ші рет дәріс оқыды. Ол Қытайдың бірнеше университеттеріне тікелей эфир режимінде көрсетілді. Ғарышкерлер микрогравитацияның жанып тұрған шамның жалынына қалай әсер ететінін көрсететін бірқатар ғылыми тәжірибелер жүргізді. Тамыз айына дейін Тяньаньгун станциясының базасында 100-ден астам ғылыми техникалық тәжірибелер жүргізіліп, олардың көпшілігі айтарлықтай нәтижелерге қол жеткізуге мүмкіндік береді. Ғарыш станциясы микрогравитация жағдайында эксперимент жүргізуге мүмкіндік беретін бірегей ортаны қамтамасыз етеді. Ол ұзақ уақыт бойы төсекке таңылғандарға арналған дәрі-дәрмекті әзірлеу үшін пайдаланылуы мүмкін. Қытайдың солтүстігіндегі Тяньцзин қаласында 2-ші бүкілқытайлық кәсіби шеберлік сайысы аяқталды. Іс-шара білікті кадрларды даярлау, қолдану, бағалау және ынталандыру тетіктерін жетілдіруге бағытталған. Робототехниканы құрастыру және автокөліктерді жөндеу бұл Тяньцзин қаласында өткен 2-ші бүкілқытайлық кәсіби шеберлік байқауындағы 100 пәннің екеуі ғана. 4000-нан астам адам медальға таласуда. 22 жасқа толмаған қатысушылар үшін бұл келесі жылы Францияда өтетін World Skills байқауы қауына қатысуға мүмкіндік береді. Кейбір ата-аналардың қасаң пікірі болуы мүмкін. Мысалы, жұмыс тым ауыр, лас және балаларға жарамайды деп ойлайтындар бар. Дегенмен, бұл мамандық автомобиль өнеркәсібінде ғана емес, сонымен қатар теңіз және тіпті авиация секторларында жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Мысалы, біздің түлектеріміздің басым бөлігі Airbus өндірісінде жұмыс істейді. Тяньцзин кәсіптік білім берудің жаңа түрін дамытуға күш салатын пилотты аймақ. Соңғы жылдары студенттерді көбірек тарту үшін кәсіптік техникалық мектептерді реформалауға басымдық берілді. Германияда механикалық дизайн жоғары ақы төленетін беделді мамандық. Біздің елімізде де мемлекет тарапынан кәсіптік техникалық білім беруге көп көңіл бөлінген сайын оның мәртебесі де біртіндеп артып келеді. Биыл байқау бағдарламасына жаңа кәсіптер мен цифрлық технологияларды, соның ішінде мультимедиалық және онлайн маркетингпен жұмыс істеуді қамтитын 20 жаңа кәсіби шеберлік санаты қосылды. Сонымен қатар 5 жаңа пән пайда болды. Жуырда ЮНЕСКО ежелгі Мангао үңгірлер кешенін сақтаған үшін Дунхуан Академиясы марапаттады. Оны қорғау мақсатында қытайлық мамандар цифрлық технологияларды кеңінен қолданды. Қытайдың батысындағы Дунхуан қаласындағы Мангао гротталары ежелгі Қытай өркениетінің қазынасы. Тарихи ескерткіш 700 жыл бұрын пайда болған. Онда 735 үңгір бар. Олардың ішінде 45 мың шаршы метр фрескалар мен 2000-нан астам боялған мүсіндер орналасқан. Мангао гроталары Қытайдың ең үлкен тарихи орындарының бірі ретінде ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұра тізіміне енгізілген. Гроталарды сақтау үшін шектеу енгізілді. Әрбір турист күніне 8 үңгірді ғана көре алады. Келушілер саны да шектеулі. Күніне 6000 адамнан аспайды. Уақыт өте келе фрескалардағы жарықтардың пайда болуы қауіп төндіреді. Үңгірлерді болашақ ұрпақ үшін қалай сақтауға болады? Шешімі сандық технологияны пайдалану. Мангао гроталарын виртуалды кеңістікке шығару үш қадамды қажет етеді. Кескіндерді түсіру, оларды біріктіру және оны әлемнің кез келген нүктесінен көру. Менің жұмысым түсірген фотосуреттерімнің анық екеніне жарықтың дұрыс түсуіне көз жеткізу. Тегіс қабырғалардағы фрескалардың суреттерін жинау үшін шамамен 88 фотосурет түсіру керек. Ал егер бір келкі емес қабырғалардағы фрескалардың суреттерін жинау қажет болса, онда фотосуреттер саны көбейеді. Негізгі міндет фресканың қазіргі күйін көзбен көргендей әсер беру. Келесі кезең жиналған фотосуреттерді пазл сияқты құрастыру. Жұмыс күрделі. Джао Тинг 13 жыл бойы осы іспен айналысып келеді. Жақында ол және оның командасы нөмір 57-ші гротаның оңтүстік қабырғасының виртуалды кенептерін аяқтады. Біз әдетте кескіндерді алдымен крест түрінде біріктіреміз, содан кейін оны желімдейміз. Шынайы өмірде бұл қабырғаның ұзындығы шамамен 4 метр және биіктігі 5 метрден асады. Біз бұл қабырғаға 1000-нан астам сурет қолдандық. Жұмыс 2 айға жуық уақыт алды. Тігіс аяқталғаннан кейін 3 рет тексеру, өзгерту және тағы басқа. Бүкіл процесс шамамен 2-3 айға созылады. Фотосуреттердің бір-біріне тамаша сәйкес келетініне көз жеткізу керек. Арасында жік болмауы тиіс. Осылайша Дунхуан зерттеу академиясы Мангао гроталарының виртуалды нұсқасын жасады. Көрермен өзін шынымен үңгір ішінде жүргенде сезінеді. Пайдаланушылар маршрутты таңдап, ең кішкентай бөлшектерді көре алады. Осы уақытқа дейін 20-дан астам елден келген туристер саны 16 миллионнан көп.
Ханчжоуға біздің елдің 520-дан астам спортшысы жетті. Олар 305 медальді сарапқа салады. Арасында беделді байқаулардың жеңімпаздары да бар. Ну, я думаю, знаете, это все взаимосвязано. Менің ойымша бәрі бір-бірімен байланысты. Спорт, туризм, мәдениет дегенде бір-бірінен бөлек қарастыруға болмайды. Мұның бәрі бір-бірімізді толықтыру үшін жасалады. Басқа нұсқа жоқ. Бізден көршілерден және одан тыс жерлерден үйренеріміз көп. Китай это страна с большой историей. Қытай дәстүрі бай, тарихы бар ел. Оның үстіне көршіміз, олардың бұл шараларды өткізуге тәжірибесі мол. Бейжіңде олимпиада ойындары өтті. Оны біз теледидардан көргенде бәрі керемет болды. Сондықтан қазір біз Азия ойындарынан олардың мәдениетін, жаңалықтарын, біліктіліктерін көріп жүрміз. Санаулы уақыттан соң Азия ойындарының ашылу салтанаты болады. Айтулы додаға 45 елден келген 15 мың спортшы қатысады. Олар спорттың 40 түрі бойынша 481 медальді сарапқа салады. Біз өз кезегімізде отандастарымыз ел абыройын асқақтатып, жеңіспен оралса екен деп тілейміз. Енді әдеттегідей хабарымыздың соңында әлемде болған төтенше жағдайлар туралы аз кем ақпарат бере кетсек. Румыниядағы магистральды газ құбырында жарылыс болды. Салдарынан 4 адам қаза тауып, 5 азамат жараланған. Бірнеше құрылыс техникасы жанып кетті. Өрт 6 сағат дегенде әрең сөндірілген. Тас жолдың құрылыс алаңындағы жұмыстар кезінде ұшқынның пайда болуы газ құбырындағы жарылыс пен өртке себеп болған. Колумбияның батысында орман өрті өршіп тұр. Жергілікті биліктің шұғыл әрекетіне қарамастан тілсіз жауды ауыздықтау мүмкін болмады. Қазірдің өзінде өрт Кале қаласындағы тұрғын үйлерге жақындап келеді. Жүзден астам өрт сөндірушіге екпінді жел кедергі жасаған. Колумбияда болатын өрттердің басым көпшілігіне себеп заңсыз ағаш кесушілердің әрекеті. Олар қылмыстық әрекетті жасыру үшін орманнан кетерде өрт қоятын көрінеді. Ереван полициясы Таулы Қарабақ аймағын Әзербайжанға бергеннен кейін Армения премьер-министрі Никол Пашинянның қызметінен кетуін талап еткен азаматтарды бірнеше күн бойы тарата алмай, өздеріне қарсы шыққан ондаған адамды қамауға алды. Жергілікті халық қажет болса төңкеріс жасаймыз дейді. Ал Болгария полициясы батысшыл үкіметтің саясатына қарсы наразы топпен қақтығысты. Украинаға қолдау көрсетуге қарсы шыққан жүздеген демонстрант парламент ғимаратының алдына жиналып, билікті таратып, мерзімінен бұрын сайлау өткізуді қажет еткен. Шерушілер елдегі НАТО әскери базаларын жабу керек деп санайды. Билікке қарсы шыққандарды Ресей және Беларусь қолдап отыр деген күдік бар. Құрметті көрермен, аптаны біз дәл осылай қорытындыладық. Назар аударғандарыңыз үшін көптен көп рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.